Әр өңірде бір әкім, не бітіріп жүр әкім? Араға екі күн салысып, Астанаға келіп жатыр жарысып, есептерін беріп жатыр жазысып. Бірақ қағаздағы жазылғанмен танысып, қарап көрсең, өңірдегі жағдайменен тұрған жоқ қой қабысып. Базардағы бағаларды қарсып, ырық бермей кетті аспанға алысып. Аймақ атқамінерлерінің жұмысына мәжіліс депутаттары да жақсы баға беріп жатқан жоқ. Бір сыпыра қарап шығайық, кімдер озды, кімдер артта қалысып. Досаевтың жаңа жылы таяп қалды. Алматысы дайын ба екен? Ол жаңа жыл қатысы жоқ қой, соған шақша. Неге жаңа жылға қатысы жоқ? Кім айтты сізге? 44 миллион бөлінгенше ол қатысы. Сіздің мекеніңіз болса, менің жаңа жылым бар менің, әкім ретінде. Алматының әкімі халықпен кездесулерінде өктем сөйлеп, басталып ұрса жөнелуді қойып кетіпті. Қазір өзгерген. Біреулер айтады жаңағы адекватный ма бады, неадекватный ма келіп жатқан адамдар да жетіп жатыр менде. Біз де бәріміз өзгереміз ғой. Бірақ ол жағынан сіздер енді сол баяғы ескі информацияны неғып жаңадан қарадыңыз енді. Керек болса кездесулеріңізге келіңіз, тыңдаңыздар, көріңіздер. Қателіктер әр адамда бар, менде де бар. Мәжілісмен Ермұрат Бәпи Алматы халқының өздері сайлап алған депутаты алуған Досаевтың бұл мінезі майдай жағатын болып шықты. Ол сондай жестко жаңағы сөз видеоға салмай барын бар жоғын жоқ дейді. Бұл ма кісіге? Бұл енді ол қазіргі қаланың жағдайында, экономиканың мүмкіндік жағдайында одан басқа ол қандай жауап беруі мүмкін? Ал шырылда базынасын айтып тұрған тұрғынның микрофонын өшіріп тастай салатыны шы. Я записана к вам. Можно я договорю? А то все время получается, что вы как бы отвечаете, а потом мне микрофон выключают. Все, договорились. Спасибо. Досаев келгелі, мәдени Астана жайлы негатив ақпарат аз шығады. Бірақ әкім ауысқанда бар проблема жойылып кетті деуге келмес. Әйтеуір әкімдік әлеуметтік желіде шаһар басшысының атына сын жазатындардың тізімін жасапты. Тот обзор, который сделали, он не позволяет мне. Ол тізімде жазылған авторларды кейін тауып аламын деген сөз емес. Бұл мені жамандап жүргендерді анықтау үшін жасалған нәрсе емес. Кей проблемаларды көрмей қалмау үшін жасалған әлеуметтік сауалнама. Өте жақсы, ыңғайлы нәрсе. Мегаполис әкімі оларға лақабат та қойып алыпты. У меня есть несколько, мы называем их, наверное, поклонников. Менің ойымша бұл ойлайым, әкімнің өзі емес, әкімнің маңайындағы жандай шаптары. Атыраудың әкімі жолмен әлек, өйткені облыс орталығына кірсеңіз, мұндайлы Астанаға мүлде ұқсамайды. Ерте мен салыстыратын болсаңыз, атыраудың жаңа айттым, ол теңіздің табанында орналасқандықтан, енді жаңа балшық, жаңбыр жауса, су түссе, балшық болып кететін, сонда кезінде анау резиновый етіктермен жүрген замандар болған. Қазір Құдайға шүкір оның қасында көптеген өзгерістер бар. Атыраулықтар резинкетіктен құтылыпты, әкімнің айтуынша енді. Ал шымкенттіктер жемқорлықтан құтыла алмай жүр. Мен осы қызметке келгелі бері жергілікті жұмыс істеп, жұмыс атқарып жатқан әріптестермен тиісті жұмыстар жүргіздік. Әңгімелесу барысында мен олар тек қана адал осы қызметін таза атқаруға шақырып отырған болатын тұрмын, өздері де біледі. Шымкенттің жаңа әкімі Ғабит Сыздықбековті жанындағылар бұрынға өндіріні басып, мақтайтын журналистерді ғана шақса қайтеді деп арбапты. Скажу откровенно, когда мне предлагали коллеги приглашать только так называемых лояльных журналистов, я был против. Қызылорда әкімі президенттің алдында ғана осылай иіліп тұрама деп қалдық. Себебі үй бергенде қарапайым тұрғынға кілтті өз қолымен табыстағысы келмей керіліп еді. Біз қазір аудандарға барған кезде, осы жаңа ғимараттар ашқан кезде өзім жан жүгіріп бұрынғыдай лента қимаймыз. Қарындасымыз келді, мен ардагерге апарып бар деп қолыммен көрсетіп жатырмын. Оны түсінбейді, естімейді. Күн салқын, екінші кілт алатын адам кезекте тұр. Сосын алмағасын алдында бердім мен. Сыни материал шықса, бәріміз жоқ жерден іздеп тауып аламыз. Ал соны бір ертең біз опровержение берсек или болмасақ, оны ешкім қарамайды, шынын айтсақ. Дұрыс емес қой, шынайы болу керек қой. Нұрлыбек Нәлібаев сәл өкпелеп қалған сияқты. Абай облысының әкімі Семей орманынан алапат өрт шыққанда президент келе жатыр деп жанталасып асфальт төсегендерді тауыпты. Бородулиха ауданының бір жанашыры, инвесторы, мен оны таптым, сен не үшін осын салып атырсың деп сұраған мен оны. Ол айтып отыр, ойбай, бүкіл Қазақстан, бүкіл қазақ елі осы біздің ауданымызға көмек көрсетіп жатыр. Мен өзім осы асфальт жасайын деп төседім, жасадым. Не үшін деп сұрам, кім саған бір тапсырым бердім? Жоқ. Тура өзім шешіп, өзім осын жұмысты жасам. Жолды өзі барып сала беретін демеушісі бар неткен бақытты әкім. Ал өзі не істеп жүр екен? Қолынан келген жұмыстың бәрін істеп жатыр.
көптеген ауылдар қазіргі кезде ауызсуға қол жеткізді. Ауылдың ішіндегі ішкі жолдар жөнделіп жатыр. Оның кейін мына бір қатар ауылдарда мәдениет үйі салынып жатыр. Бас Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиұлы өңірге инвестор шақырсам деп бас қатып жүр. Кім болса да жарай береді, басы ақшасы көп болса дейді. Заң аясында біз жер беру жаңағы рәсіміне байланысты жұмыс жасаймыз. Біріншіден инвестор, ол Қытай бола ма, басқа мемлекеттің адамдары бола ма, ол Қазақстанда өзіміздің азаматтар бола ма, бізге ең басты инвестор келу. Осы Нариман Төреғалиұлының келуіменен жол саласындағы жұмыстар жанданды. Менде телефон номері бар, мінекей номерлері бар қазір. СМС хабарламаларыңыз бар бір-бірімізбен. Неге халық проблемасын айтып жазады, сіз әкімге жазасыз, бірден жауап береді. Барлық өңірдің облыстары осылай ма екен әкімдері? Олай емес ау деп өз басым ойлаймын. Байқағандарыңызда ел сайлаған депутаттар әкімнің мақтауын асырды әйтеуір. Халқына жақын болса, шіркін әкімдерді. Артур Мағзумов, Ақбөпе Тәңірберген, Айна.